Облыстық қан орталығы ұлы женістің 70 жылдығын орай акция өткізді. Шара барысында 100-ден астам солтүстік қазақстандық қан тапсырды. Толығырақ келесі бейне материалымызда. Қан тапсыру сынды сауапты істі халық арасында насихаттау мақсатында облысы қан орталығы жыл сайын түрлі шаралар өткізіп отырады. Бұл жолғы қан тапсыру шарасы ұлы женістің 70 жылдығына орайластырылған. Проводится акция. Бүгін біздің орталық қан тапсыру акциясын ұйымдастырып жатыр. Шараның мақсаты басқа адамдардың өміріне арашы болу үшін қоғамды үнемі және ақысыз түрде қан доноры болуға шақыру. Аталған акциямыз ұлы женістің 70 жылдығына арналады. Ол 3 кезеңнен тұрады. Қан тапсыру акциясының бірінші кезеңінде 100-ден астам солтүстік қазақстандық қатысты. Олардың арасында студенттер, спортшылар мен халық қалаулылары бар. Мұқтаж жандарға көмек көрсету мақсатында қалалық мәслихаттың депутаты Владимир Витченко да бүгін орталыққа келіпті. Я постоянно принимаю участие в таких акциях. Мен әрқашанда осындай акцияларға қатысып отырамын. Өзім алғаш рет студенттік кезімде қан тапсырған едім. Содан бастап бұл дәстүрге айналды. Менің ойымша бұндай шаралардың арқасында донорлардың саны артуы тиіс. Ұлы женістің 70 жылдығына арналған қан тапсыру шарасының келесі кезеңі сәуірде өткізілмек. Жалпы дәрігерлердің айтуынша, соңғы уақытта орталықта сақталатын қан көлемі өскен. Мәселен, 2010 жылы 4800 литр болса, 2014 жылы ол 7000-ға дейін артқан. Сағыныш Марқашева, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна.